Бұл көлік енді көшеде жүрмейді. Иесі 2 жыл қатарынан салығын төлемегендіктен айып тұрағында тұрады. Мұндай шешімді Еңбекші аудандық мемлекеттік кірістер басқармасы шығарған. Құжатқа сәйкес міндетті төлемдерді өтемеген азамат заң алдында жауап береді. Налогын төлемегенше салығын. Қайсын жылдарға? 16-17-ге. Сомасын айтты ма? Сомасын мен 400 білемін деген шықты пенсиясымен. Неліктен төлемедіңіз? Себебін айта аласыз ба? Себебі оған қаражатым болмады. Құдай қаласа болса төлеймін. Қазір енді алып кетіп жатыр. Шығарып алуға тырысамын. Енді жол таңдамайтын көлігін айыппұл тұрағынан шығарып алу оңайға соқпасы анық. Тездетпесе тағы болмайды. Өйткені әр күніне төлем жүреді. Документ у вас имеется налоговая задолженность, соответственно, были приняты меры процессуальных действий. Toyota Camry-дің иесінің көлік салығынан 65 мың теңге қарызы бар екен. Мерзімінде қамданбаған тұрғынның көліксіз жүруіне тура келеді. Нөмірі шешілген темір тұлпар эвакуатор мен айыппұл тұрағына жеткізіледі. Салық төлеуші қарызын өтегенше көлік сонда болады. Изначальные меры согласно закону об исполнительном производстве. Атқарушылық іс жүргізу және сот орындаушылардың мәртебесі туралы заңның 9-шы бабына сәйкес бізге атқарушылық іс жүргізу үшін құжат түсті. Бірнеше ескертулерден кейін Досбол Ержанұлы көлік салығын төлемегендіктен жиналып қалған қарызды өтеу үшін мекенжайы бойынша келдік. Берешегі барлардың екінші деңгейлі банктерге есепшоты мүліктері бұғауланды. Қарыздың көлемі 20 айлық есептік көрсеткіштен жоғары болса, шетелге шектеу қойылады. Еңбекші ауданы бойынша мемлекеттік кірістер басқармасында 47729 көлік тіркелген. Олардың 598-і қозғалтқышы 4 текше метрді құрайтын қымбат көлік. Бүгінгі таңға 8,5 мыңдай көлік салығы төленбегені анықталып отыр. Оның сомасы 220 миллиондай көлік қарызы анықталған. Бүгінгі таңға бірнеше деген жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Шымкент қаласы жеке сот орындаушы палаталарымен бірлесе жұмыс жасап жатырмыз. Осындай бірлесе жұмыс жасауларының есебінде бүгінгі таңға біздің жоспарымыз толығымен орындалып отыр. Және де былтырғы жылмен салыстырған кезде 134% өсім болып отыр. Яғни қосымша 121 миллион бюджетке қосымша сомалар өндіріліп отыр. Салыққа салғырт қарағандар заң алдында жауап береді. Жаңа салық кодексі бойынша берешегін өтемегендерге қатаң шара қолданылады. Бұйрықты мемлекеттік кірістер басқармалары шығарады. Яғни соттың шешімін күтіп уақыт жоғалтпайды. Шынар Оразова, Бауыржан Жүсіпов, Камила Сайфуллина, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.